Бұйыл ұлт көсемі Әлихан Бөкейханның 155 жылдығы. Осыған орай алаштанушы Сұлтанхан Аққұлұлы Әлихан Бөкейхан және тәуелсіздік тағылымы атты лекция оқыды. Алашорда партиясының жетекшісі болған қайраткердің өмір жолы мен қазақ халқының тәуелсіздік идеясына үлесі қомақты. Дәріс мемлекеттік қызметшілерге арналған, лектордың айтуынша, әсіресе сала мамандарына тың деректер мен төл тарихты насихаттау аса маңызды. Бүкіл әлемдегі мұрағаттарды зерттеп, талай қазақ хандығы көне дәуірімізге қатысты неше түрлі құнды деректер табылып жатыр. Бірақ солардың бәрі құнталып, зерттеліп, айтқанда қазақ халқының ежелгі көне дәуірден бергі тұтас тарихы әлі жазылған жоқ. Бүгінгі қазақ халқы әдетте кеңестік жалған тарихтың көлеңкесінде соның ықпалында жүрміз.